Қайырлы күн достар және жаңадан қосылған көрермендер. Бүгін мен сіздермен сырникидің оңай, тез, ең бастысы өте дәмді болып шығатын рецептісімен бөлісетін боламын. Осы рецепті мен сізде міндетті түрде жасап көріңіз, бір жасағаннан шығады. Таңғы асқа оңай және тез жасалатын рецепт. Құрамдарын описание бөліміне грамм-граммен жазып кететін боламын. Сол жерден қарап жасап көріңіздер. Ендеше бастаймыз. Құрамына ең бірінші творог керек болады. Творог сіздерде құрғақ және үгітілмелі, яғни рассыпчатый творог қажет болады. Және ұн, шекер, бір жұмыртқа және жақсы дәм беру үшін ванильный сахар қосамыз. Құрғақ ыдысымызға осы айтылған құрамдардың барлығын қосып, жақсылап блендердің көмегімен немесе вилкамен де араластыруға болады. Мен блендердің көмегімен жақсылап араластырып алдым. Творогымызды блендермен езіп алғаннан кейін осылай қоюланып, сәл қолға жабысады. Форма жасаған кезде жаңағы ұн қосып, домалатып форма жасаймыз. Мінекей қыздар, дәл видеодағыдай жасайсыздар. Доскаға сәл ұнды сеуіп, қолға жабыспас үшін қолымызға да сәл ұнды сеуіп алып, осындай домалақ тәріздес форма жасаймыз. Мінекей осылай дөңгелек форма жасайсыздар, және мен бокалдың көмегімен осындай шеттері бәрі тегіс дөңгелек болу үшін осылай бокалды пайдаландым. Қалған творогты да дәл осылай дөңгелек етіп форма жасап, жанына ұн сеуіп қоясыздар. Видеоны соңына дейін мұқият қарауға кеңес беремін. Егер де видео ұнап жатса, пікірлеріңізді қалдырып, лайк басып, және тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Барлығын бірдей форма жасап алдым. Енді екі жағын бірдей қызарғанша қуырып аламыз. Майды көп құймайсыз. 3 ас қасық табамызға май құйып, отымыздың астын жаймендеп қоямыз. Мінекей табамызға екі жағы қызарғанша бірдей етіп қуырып аласыздар. Мінекейіміз дайын болды. Енді өз қалауыңызша үйдегілеріңіз тәттіні жақсы көрсе, бетіне сахарный пудра сеуіп ұсынуға болады. Қазақша YouTube-тың дамуына үлес қоссаңыздар деймін. Видеоны толық соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет.